Assalamu alaikum, kurmetti alumet. Bugünkü otursumuzun tahribi ajrasu sembe, üylengendirge elde tembe. Tahribinde söz yürütmek olamız. Bugünkü otursun konaktara ulagatta ustaz, 47 yıl tecrübesi var. Amantay Kasımbekulu atamız. Jene de din tanuşu, rant müşesi Nuralı Bakıtlı ustazımız. Taraz kalası Ahat bölümünün mamanı Düsenova Jansaya hanım. Assalamu alaikum ustazlar. Ata bugünkü otursumuzga hoş geldinizler. Nuralı ustaz özüngizden bastasak ba deymiz. Kazak aytat bismillah bismillahsiz iş kılma deydi. Mına özüngiz bilesiz osu şariatımızda dinimizde ajrasu kanday bulay aytkanda mertebege kanday iske jatadı. Ve aleykum assalam ve rahmetullahi ve berekatuh. Bismillah ve salatu ve selamu ala rasulillah. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Endi dinimiz şariatımızda jalpı ajrasuğa sebepsizden sebepsiz ajrasuğa ruxsat bermeydi. Ol bir ajrasu da bar, biraq ayelge qiyanat qılğan kezde, ya bolmasa ayeli yerine qiyanat qılğan kezde özünün qolına sonday şariatın qoyıp qoyğan jüyeleri bar. Sol jüyeden attak ketken kezde gana ruxsat beret. Al jayşılıkta şariat ləzi barınşa yerli zaytlarda ajratpauğa tırsat. Ol bir. Sosun jalpı atam qazaqtan söz artılmagan qoy. Misal üçün qayta şapqan jaw jaman qayta kelgen qız jaman deydi. Qızdın qaytıp keluin jawdın şapqanından da jaman görgen atam qazaq. Qızı үйіне келіп тұрған кезде сол үйден өлігің шықсын деп қайтарып жіберген қазақ әттеген әттеңай сол қазақтың ұрпағы ұсақталып қазіргі таңда ажырасулардың көп болып жатқандығы жүрегімізді қынжылтады. Енді менің айтпағым дініміз шариғатымыз ол нәрсені құптамайды. Алла Тағала өзі адалдаған зат бар дейді. Бірақ оны жеп көрді дейді. Біреуі өзінің жаратқан заты бар, оны Алла Тағала жек көреді дейді. Біреуі есектің ақырғаны дейді. Алла Тағала жаратты ол есекті де. Бірақ даусын жек көреді. Дәл сол секілді ажырасуды адал етсе де дейді, оны ажырасқан Алла Тағала жек көреді дейді. Сондықтан да қазіргі жастарымыз өкінішке орай ажырасу көп болып жатыр. Өзіміз мешітте жұмыс істейміз. Мешітке некесін қиып келіп жатқан жастар біраз күннен кейін жаңағы өздерінің уәждерін айтып келіп отырады. Сондықтан да тақ алдағы уақыттарда сөз қозғай жатармыз, бірақ дініміз шариғатымыз ажырасуды құптамайды. Нұралы ұстаз, бұл жерде мен сұрақ қойғаным, жаңағы шариғатқа тән бе дегенім, қазіргі таңда кейбір адамдар жаңағыдай бір адамзатқа тән сияқты қарап, осы үйлену қалыпты жағдай, ажырасуда қалыпты жағдай дейді, бірақ сіз жақсы айттыңыз, Аллах Тағала рұқсат бергеннің өзінде жек көретін нәрсе екен де. Енді атамызға сөз сұрақ қояйық, ата енді білесіз, сіз осы 47 жыл ұстаз болдыңыз, ұлағатты өміріңізді осы жолға арнадыңыз, енді ұстаздық деген ол шынымен де сауапты. Өте былай айтқанда қиямет күнде де артынан жалғасып отыратын сауап. Енді ата осы қазақ отбасыларында бұрын осы ажырасу деген нәрсе болған ба? Бұрын соңды қазақ отбасында ажырасу деген болмаған. Себебі осыдан 20-30 жылдың өзінде ойпымай бір... Осы жақын 30 жылдың ішінде бір үлкен жаңағы жігіт ажырасып түссе, немесе жаңағы біреу жаңағы сенің әпкең ажырасып келіп түссе, ол күнә болып ана намыстан қазақ халқы өліп кетеді дейді жаңағы ағайын туғандары. А енді қарап отырсаң 20-30 жылдың ішінде бәрі өзгерген. Қазір мына гендерлік саясат бар, содан кейін жаңағы әйел өзі теңмін дейді, неге мен оның ана несі айтқан бәрін істей беремін, өзім ақ өмір сүремін деп қазір ажырасу көбейіп кетті. Бұрын соңды болмаған деңгейде қазақта. Бұрын содан кейін қазақ баласы енді мына ағайын туғандардың арасында жаңағы бір бірін білетін адамдар үйленетін, қазір екі жас таныса салады да мына интернет арқылы қосылады, үйленеді. Содан кейін жаңағы жап жас кезінде бірін бірі ұната сап үйленеді. Солар мына өмірді білмегендіктен, түсінбегендіктен дайын еместігінен ажырасу қазір көп болып жатыр деп. Сосын мына 25-тен кейін үйлену деген дұрыс дейді қазір мына психолог мамандар. Ал енді 30-дан асып кеткендер үйленсе, олар бір біріне кінәмшіл болады, кінәні тағып олардың арасында да ажырасу көп болып жатыр біздің қазақ арасында. Сол кейін қыздар мына ер жігіттің айтқаны көне қоймайды, мен өз дегенім жасайын деп. Содан кейін ата аналардың араласуы бар,
сол себепті мына ажырасудың көп болып жатқаны қазақта қазір. Лай айтқанда қазақтың осы 30 жылдығында ажырасу өте аз болған, қазір қаптап кетті деп отырсың ғой. 30 жыл бұрын болмаған, қазір қаптап кетті мына. Гендерлік саясатпен теңбіз деп өзім ақ өмір сүремін, өз баламды өзім асыраймын деп көбейіп кетті деп ойлаймын. Тір жетім жесір көбейіп кетті. Аха, соғы сол өте. Енді Ахаш бөлім, Ахат бөлімінен сұрайық, Жансая ханым, осы sizlerde Türkiye'ye barat mısağa, sol Türkiye'ye barğanın kança payızı bulay etkanda, şamamen kançası arjasuğa ötünüm tastap atat. Kosuludan bölök mısağa? Mısala, bıltır biz 2022 yılı 3000'an asa neke, jas otbasılar nekesin kursa, belgü tanda 1515 bugünkü künge deyin neke kurgandar sana. Бүгінгі күнге дейін ажырасу жоқ, неке құрғандар саны, ал ажырасу бойынша былтырғы жылымыз 486 неке адамдар некесін бұзды. 3000-нан 486-сы. Ал биылғы қаз бүгінгі күнге дейінгі неке бұзғандар саны 237. 1500-нан 237. Жылда бұл көрсеткіш көбейіп барады, иә? Былай айтқанда ажырасу. Былай айтқанда неке қию азайған, керісінше ажырасу көбейген. Мысалы, алдыңғы жыл 3000 болса, өтінім білдіріп үйленген болса, енді ол қазір бүгінгі күнге дейін ғой, бүгінгі енді осы жылдың аяғына дейін ол сол жылда 3000 шамасына барады негізі. Соның 400-500 ажырасу отыр. Өте қиын, өте қиын. 25% болып тұр. Өте қиын. Нұрал ұстаз, енді осы жерде анау қарап тұрсаңыз, мына шариғатта өзі әйелдің, ердің міндеттері болады. Соны бір тізбектеп берсеңіз, өйткені мен ойлаймын, осы көбінде ажырасу менмендіктен болатын сияқты, әрқайсысы өзінің міндетін білмегеннен. Ер адам міндеті қандай, әйел адам міндеті қандай? Енді дініміз, шариғатымызда Алла Тағала Құран-ы Кәрімде айтады: «Ар-рижалу қауамуна аля-ниса», еркектер әйелдерге үстемдік құрушы дейді. Машалла. Біріншіден бұл аятты көбісі түсінбей жатады. Ана бір бейнамаз келіншек айтып жатыр жаңа. Құранды дейді еркектер жазған точно дейді. Сөйтіп неге десе айтады. Оның ішінде барлығы еркектің пойлысына, еркекке жағына жаңағы жығып берген барлық нәрсені дейді. Ал енді мен айтып жатырмын, дініміз, шариғатымызда әйел адамның еркектерді әйелдерге үстемдік қылушы дегені, бұл жерде еркектер әйел адамдарға жауапкершілігі еркектің мойнында. Машалла. Сізді біреу бағам, қағам, асырайын деп жатса, сіз дайын асқа тық қасық болып ие болып отыра бермейсіз ба? Ал енді атам қазақ айтады, әйел үйдің шегесі, еркек үйдің егесі дейді. Одан кейін екінші сөзінде айтады атам қазақ, атам қазақтан сөз артылмаған, еркек үйде адасат, әйел түзде адасат дейді. Өте орынды. Үйдің ішінде шынымен еркек адасып жүреміз, белдігім қайда, көйлегім қайда деген сияқты. Ал әйел адам еркектің рөлін атқарып түзге шыққан кезде, ол кезде әйел адам адасады екен. Қазақ айтады, әйел бастаған, қатын бастаған көшең бас дейді. Осы сөзді кеше қажылыққа барған кезде үлкен апамыздан естіп отырмын да, сөйтіп группаның басшысы еркектерге айтпай, жаңа әйел адам, екі үш адам шығып кеткен, сөйтіп адасып, кешке дейін адасып жүріп, сөйтіп біз тауып алдық, сонда айтады да, мына екі үш қатын шыға қояйық деп адасып кеттік, әйел бастаған көшең бас деген осы екен ғой деген сияқты. Бұл жерде әйел төмендету деген сөз емес, әйел бастаған көшең бас деген. Әрине қазақтың сондай керемет аналар болмаған, болған сондай аналар болмаса Абай қайдан туады, Шәкәрім қайдан туады деген сияқты. Ол бірінші мәселе. Екінші мәселе, қайтадан жаңа сіздің сұрағыңызға оралайын, шариғатта әйел адамның дәрежесін негіз Құдай Тағала биік қылған. Мысал үшін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ұрпағы ер баладан тараған жоқ, қыз баладан, Фатима анамыздан тарқады. Ал бізде қазақта ер баласы болмаса ұрпақсыз қалдық деп есептейді ғой. Жоқ, қате түсінік. Қате түсінік. Қазақта әйел адамның, қыз баланың өзінен саған тараған жиені сенің ұрпағың болып есептелінеді. Ол бір. Екіншіден пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтты, кімде кімнің үш қызы болса, үш қызына салиқалы тәрбие беріп құтты орнына қондырса жәннат деді. Сонда бір сахаба менің екі қызым бар деп еді, екі қызы болса да деді. Бір сахаба тұрып менің бір қызым бар деп еді, бір қызы болса да салиқалы тәрбие беріп құтты орнына қондырса жәннат деді. Осы жерде пайғамбар кімде кімнің үш ер баласы болса деп айтқан жоқ, үш қыз баласы болса деді. Қараңыз, демек қызы бар адам ол жәннаты бар адам деген сөз. Түсіңіз ба? Қызы бар адам бұл жәннаты бар адам деген сөз. Ол бір. Екінші, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бір жас жігіт келіп айтады, ей Алланың елшісі, менің
өзімнің ең жақындарымның ішінде ең сырлас болуға, сұхбаттас болуға, жақсылықты аямай үйіп төгіп жасауға кім лайықты дегенде, пайғамбар үш рет анаң деді, төртіншісінде әкең деді. Ана ол сенің әпкең, ана ол сенің қарындасың, ана ол сенің апаң, анаң. Қараңыз. Әкең деп айтқан жоқ, әкең төртіншісінде айтып пайғамбар жасасын. Үш рет анаңа жақсылық қыл деді. Сонда бұл не нәрсені көрсетеді десе, дініміз шариғатымызда әйел адамның дәрежесінің сондай қадірлі биік екендігін, қасиетті екендігін. Тіпті Аллах тағала еркектерге жабынып жүруді парыз қылған жоқ, әйел адамға парыз қылып қойды. Демек, біз қымбат бағалы заттарымызды штакөлкіге, сандыққа салып, орамалға орап, алтын бриллианттарымызды сандыққа салып қоямыз. Не үшін? Бағалы болғандық себепті. Әйел адамда Алланың алдында, пайғамбардың алдында, адамдардың алдында бағалы болғандық себепті Аллах тағала ол әйел адамға орамалды міндеттеп қойды. Қараңыз. Сол себепті айтпағым не нәрсе, әйел адамның дәрежесі шариғатта ол өте жоғары қорғалған. Ол өте жоғары қорғалған. Сосын кейін жаңағы сұрағыңызға қайтып келетін болсақ, еркек әйел адамға жауапты. Асыраушы. Енді қараңыз, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады, әйелдеріңе жақсы мәміле жасаңдар, әйелдеріңе жақсы мәміле жасауда мен сендерге үлгімін дейді. Пайғамбар әйелдерін ұрмаған, пайғамбар әйелдерін соқпаған, пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям әйелдерін жылы жұмсақ, көркем мінезбенен әйелдерін тәрбиелеп отырған. Тіпті намазға пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзі оятқан. Әйелдерімізге ашуланамыз ғой, неге намазға оятпайсың деп. А пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям әйелдерін өзі намазға оятып отырған. Бұл не нәрсені көрсетеді? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның әйел адамға жалпы мейірімді болғандығын көрсетеді. Фатима анамыз үйіне келген кезде пайғамбарға әкесіне, пайғамбар орнынан тұрып барып Фатима анамыздың маңдайынан сүйген екен қызының, қараңыз. Сондықтан да айтпағым не нәрсе, еркек адам әйел адамның қисық қабырғада жаратылғаннан кейін оның қисықтығы да болады. Ол бір. Екінші айтады, әйел адамнан еркектің кейде бір зардап шегетіндігін де Аллах тағала Құран кәрімде айтып қойды. Сендер әйелдеріңе жақсы мәміле жасаңдар, егер әйелдеріңнен сендерге бір жаман нәрсе көрінсе, оған сабырлық етсеңдер, Аллах тағала оның астынан көптеген жақсылықты беріп қояды деді. Сонда қараңыз, әйел адамның саған бір келеңсіз бір оқиғаны жасап беруі саған Аллах тағаланың көп жақсылықты қалаған екен, қараңыз. Соған сабыр ете сал, Аллах тағаланың саған ырзығыңды кең қылып қоюы мүмкін, үйіңді кең қылып қоюы мүмкін, бала шағаның ішінен бір атақты адамдар шығарып қоюы мүмкін деген сияқты, сондай мәселе. Енді қараңыз, сол себепті бұл жерде еркек өзінің орнын білсе, әйел адам өзінің орнын білсе, сол кезде ажырасу деген нәрсе болмайды. Жақ көкемізде жақсы айтып кетті, бұрын ажырасу деген нәрсе болмайды. Өйткені не үшін? Аналарымыз өзінің орнын білетін. Қызын тұрмысқа шығарып салып тұрған кезде, қызым тастай батып судайсың, сол үйдің тасы болса кемір, суы болса сімір, деп қызын шығарып салатын. Кеше сол Меккедегі апаларымыз айтады, мен дейді сағынып үш жылда үйіне бардым дейді жаңа, өзім төрт күнге бардым дейді. Бір күн қондым, екінші күні ағаларым тұрттайды дейді, сенің бұл өз үйің емес, айналайын шырағым, өз үйіңе кет деп, екінші күні жылап қайтып кеттім дейді, жаңағы төр күніме дейді, және қайын жұртыма дейді. Сондай қарап тұрсақ, сол бұрынғы қазіргі ана дәріс беретіндер де көбейіп кетті, ақыл айтқыштар да көбейіп кетті, орамалсызы бар, жаңағы ажырасқан әйел адам отбасын айрандай ұйытып ұстап отыру туралы ақыл айтатын болып кетті. Мен айтам, сол ақылшылардың ешқандай ақылы керек жоқ, сол анау ата бабамыздың, ана әжелеріміздің, әкелеріміздің ұстанған ұстанымын ұстансақ, біз ешқашан ажырамаймыз. Сондықтан айтпағым, шариғатта еркектің өзінің міндеті бар, әйелдің өзінің міндеті бар. Сол міндетке еркек пен әйел бекем болған кезде ажырамайды иншалла. Сосын өзіміздің ата бабамыздың дәстүрін ұстанған кезде ажырамайды. Бір алыстаздың сөзінен бір жақсы ой туындатты. Өткенде бір жерде бір үлкен кісілермен сөйлесіп қалдым, ата. Мынау бізде енді қазақта қыздың жасауын береді ғой мысалға. Сонда бұрында дейді, мынау батыс жақта дейді, енді біздің оңтүстікте емес ғой, батыс жақта қыздың тоғызын беріп жатқан кезде 20 метр өз матасын қосып береді дейді ақ. Не үшін десе, барған жерде еті былай айтқанда өліп жатса,
сол өзім атасына орасын жаңа қазақта сөз бар ғой, еті сенікі, сүйегі менікі деген сияқты. Наоборот, ол кезде сүйегі де сенікі, еті де сенікі деп сояққа берген дейді. Енді ата осы шынымен де қазіргі бітіп қарасаңыз мысалға осы келіндер, ну, енді келін бірінші осы Нұралы ұстаз жақсы айтты ғой, әйел баласының шариғатта мәселесі. Осы келіндер, күйеу балалар дейміз болмаса жаңағы келін алған жас жігіттер былай айтқанда ше, ерлігін, әйелдігін жасап жүрсе, осы жаңа Нұралы ұстаз айтқандар бұзылмас еді. Осы жастардың қазір тәкаппарлық келіндер жақта көп пе, балалар жақта көп пе? Ну, менмендік деген нәрсе. Қазір менмендік мына келіндер жақта көп қой. Ол ке мына ата несіне қарағысы келмейді, біріншіден екі жерін ана күйеуін мойындағысы келмейді, кірәмшіл болады, сен мынауың дұрыс емес деп. Мысалы, талай отбасыларды білемін, күйеуі енді жұмыс орнын самай жүрген уақытта жаңа әйел бар жұмысты сенсе деп жаңа киіміне дейін жуғызып, жаңа бәрін тастап кетеді, ана ұғыр болды да бір күні ажырасып кетті. Ондай жаңағы айта берсе өте көп жаңағы жағдайлар. Бұл жерде де әйел адамның мына гендерлі саясатпен өзім ақ өмір сүремін, өз баламды өзім асыраймын деп, содан кейін ата енесіне қарамай бөлек шығамыз дегеннен мәселе басталады ғой. Жаңағы өзіміз бөлек кетейік деп, сосын бөлек шығарған кейін олар екеуі тіл табысамай қайтадан ажырасып жатады, содан деп ойлаймын. Сіздің ойыңыз ол, бірақ негізінде екі жақты шапалақ ерлікке тиеді ғой. Жағынан есірткіге салынып, темекі шегіп, кейде жаңағы үйде тамақ дайындамай қалса, немесе жаңағы бір жақтан келгенде киімі барады, киімі дайындамай қалса, зорлық көрсетіп, сол есірткімен ес алып жаңағы темекі шегіп жүрген адамдар, жұмыс таппай жүрген адамдар кесірінен ажырасады. Олар ер жағынан, әйел жағынан ана мойынсұнбайды. Гендерлік саясат, мен де тегімін, өзім өмір сүре беремін, өз баламды өзім асыраймын, және де жаңағы сенің мағанаңды төлемақының керегі жоқ дейді. Жансая ханым, осы сіздерге мысалы өтінім тастауға, ажырасуға барған кезде олармен сөйлесетін психолог, былай айтқанда екі жақты мәмілеге келтіретін мамандарыңыз бар ма? Бізде иә, арнайы мемлекет тарапынан бөлінген психологымыз бар. Психологпен қоса өзіміз де біз оларға ажыраспауына септігін тигізіп, өз ақылымызды айтамыз. Психолог та өзінше жеке ерлі зайыптың әрқайсымен жеке жеке сөйлеседі. Көбінде қанша жастағылар барады мысалға? Көбінде енді орта жастағылар 20 мен 30-дың арасындағылар. Одан да бізде енді әртүрлі ғой, 40-қа дейінгілер де бар, 80-дегі шалдар жасап жатқандар да бар. Енді ол ажырасу адамзаттың бәріне тән болғаны болады, бірақ көбінде сол жастар бейім болатын. Нұралы ұстаз, мынау енді сіз құда қаласа енді әкесіз, ұл тәрбиелеп, қыз тәрбиелеп, мына енелер дейміз ғой, былай айтқанда кейбір отбасыларда мынау жаңағы күйеу бала мен жаңағы қыздың арасына көбінде енелер түседі деп естіп отырмын. Сонда енелерге қандай бір кеңесіңіз бар? Қойдың жауы кене, келіннің жауы ене деген қазақта мақал бар ғой. Енді ол ене деген сөзді бізде жалпы бір одағай қылып, сондай қылып қолданады ғой. Негізі ене деген сөз келінді өзінің қызындай көреді. Қазақта сөз бар ғой, келін алып, қолым ұзарып, тілім қысқарып деген сияқты. Сол сияқты қазіргі жаңа мақал шығыпты, келінге келін болған кезде жағасын деген сияқты. Келінге қызмет еткен кезде жағасын деген. Айтпағым не нәрсе, шариғат бойынша ене деген ол қыздың келіннің шешесінің орындағыдай адам шариғат бойынша. Аманаттық алып отырған отбасы. Мысалы үшін әйел адам тұрмысқа шыққаннан кейін ерінің алдында жалаң бас, орамалсыз жүре беруге болады үйінің ішінде. Ал енді дәл сол секілді қайын атасының да енесінің алдында да солай жалаңбас жүре беруіне болады. Қызы сияқты. Қызы сияқты. Бұл енді мен жалаңбас жүре берсін, ата енесін сыйламасын деген сөзім емес. Дұрыс, біздің дәстүрге сай орамалын тартып ата енесінің алдында келіннің қызметін атқарсын. Бірақ бұл жердегі менің айтып тұрғаным өзінің қызындай болып есептелінеді. Сондықтан мен талай енелерді көрдім, өзінің келінін кәдімгі өзінің қызындай көрген, ешқандай оны келін деп қарамайды, өзінің қызындай, тіпті өзінің келінін төрде отырған кездерінде көрген мысалы үшін. Сондықтан да ол былай жала жаба беруге де дұрыс емес деп ойлаймын. Сондықтан кей жағдайда бірақ мешітке келіп жатады. Енем баласын қызғанады, енем баласының табысын қызғанады, енем үйтеді, енем бүйтеді деп жатады. Жоқ, баланы үйлендіргеннен кейін, келінді алғаннан кейін болып, сен өзіңнің асарыңды асадың, жасарыңды жасадың, өздерінің құқығын беру керек. Ол бір мәселе. Бірінші мәселе. Екінші мәселе, заман өзгеріп жатыр, заман жаңарып жатыр. Біз бұрынғы нәрсеменен қалыптасып қалғанбыз.
Мысалы үшін бір кісі айтады. Пәленшені үйленгеннен кейін дейді, оны 5-6 жыл квартирада тұрғызу керек дейді. Үйлер бар екен өздерін. Бірақ квартира шығады. Квартирада тұрғызу керек дейді. Сосын мен сұрап жатырмын. Неге деймін? Сөйтіп айтады, біз де үйленген кезде қиналғанбыз квартирада тұрып. Мен айтам, сенің тағдырыңды ол қайталау міндетті ме? Жас болған. 5 жыл дамымай сол квартирада жүру керек, бар тапқан нәпақасын. Онда да ана дайын асқа тыққасы кірсін, басқа жағын дамытсын. Дәл сол секілді айтпағым не нәрсе? Қазіргі уақытта технология дамыған уақытта бүкіл жағдайдың өзі бұрынғы уақыт пен қазіргі уақыт салыстыра алмайсың. Бұрын аналарымыз күніне бір мезгіл нан жабатын болса, аналарымыз үш мезгіл тамақ істейтін болса, аналарымыз қолмен кір жуатын болса, оны келіндер істеп жатқан жоқ. Әкелеріміздің істеген нәрсесін біз де істеп жатқан жоқпыз. Бұл бір мәселе. Ағам айтады, көршім келді дейді маған. Сөйтіп айна, баламмен келініме ашуланып отырмын деп айтты дейді әкесі. Неге деп айтты дейді? Е мына үйді тұрғызып, жаңадан салмақшы екен, осы осындай. Жарайды, салуына келсем, бірақ фундаменттің биіктігін бірде 20 қылам деп отыр. Е, біздің кезімізде фундамент деген нәрсе ол бір 30 сантиметр болатын еді. Тіпті таспен қалай салатын еді. Не керек бар ондай расходтың, ондай шығынның деп айттым дейді. Сосын кейін ағам айтады, тұрдымда айтмайды. Аға, біреу салам деп отырса неңіз бар сіздің? Қазіргі заман, жаңа заман, бәрі үйді сүйтіп салып жатқаннан кейін олар да сүйтіп салғысы келген шығар. Сіз оларға тілеулес болыңыз да, солардың кетпен күрегін жинап жүреңіз, сізге мына үй салып береді деп айттым дейді. Шында күздің күні жаңа әкесі келіп тұр дейді, балам, сіз дұрыс айтыпсыз. Оларға жағаласқан жоқпын, тілеулес болып, әйтеуір соның әкел деген нәрсесін әкеп беріп, кетпенін жинап сүйтіп жүретін құрал саймандарын. Қазір әдемі үй тұрғызды, біз сол баяғы нәрсемен қалып қойған екенбіз ғой деп айтады дейді. Қарап тұрсақ, баланың үйлендіргеннен кейін бетінен қақпау керек. Жаңашалыққа өз ұмтылып тұрған баланы бұрынғы өзіңнің миыңменен, өзіңнің санаңменен мынаны істе, мынаны істе деп қатып қалып керек жоқ. Өздерінің еркіне қойып айналайын, міне сендердің замандарың, мені бақсаң болды, мені қақсаң болды, айналайын келінім, міне сендерге деп өзінің еркіндігін берген кезде ол отбасыға татулық кіре бастайды. Ал енді ақыл айту жағынан әрине үлкен кісілердің ақылын тыңдау ол міндетті. Мына жер бетінен қалмақтардың жойылып кетуі де сол үлкендерінің ақылын тыңдамағандықтан болған ғой. Бізде кезінде Бұхар жыраудың, жаңағы үш бидің абылайлар ақылын тыңдап отырғандығы себепті осы заманға жетіп жатырмыз. Сондықтан да айтпағым, ене сол бала шағаның ортасына түсе бермеу керек, ұзын сөздің қысқасы. Айналайын, мені бақ, мені қақ, мені асыра, мені жұртқа абыройымды асқақтатып отырсаң болды. Билік өздеріңе деп қолын берген кезде сол кезде ғана ол жерде татулық орнай бастайды. Ал енді жаңағы келіннің сөзіне, ананың сөзіне жаңағы әрқайсысына тиісіп отыра беретін болса ол дұрыс отбасы болмайды. Бізге ажырасудың көп себебінің бірі сол ортамызға енеміз түседі. Тап тату семьямыз, енді ажырасып жатырық деген адамдар көп. Алла сақтасын. Сондықтан да ажырастырып жіберіп жатса алланың алдында ол өз жауапты болады. Жаңа сіз айттыңыз ғой, қол ұзарып тіл қысқарады дейді. Шынымен де қарасаң, өзі келін алған кезде кейбір енелердің көзі соқыр болып, құлағы керең болып, тілі қысқа болып, көп нәрсені көрмей, жаймен жай ұялтып жұмсап. Өзі ол тек енелерге қатысты емес. Мысал үшін Қадыр Мырзалиев бабамыз, ол әйел адамдар көп зерттеп кеткен ғой, сол айтқан екен да, көзі соқыр еркектің, құлағы керең еркектің үйінде ешқашан айғай шу болмайды деген да. Сол отбасы бақытты болады деген. Неге десе, еркектің соқырлығы үйге кірген кезде әйел адамның кейбір кемшілігін көрмей қалуы көріп тұрса да, ал әйел адамның кереңдігі дегені еркек менмін деп айғайлаған кезде, даусын көтерген кезде естімеген сый салса, сол үйге отбасының берекесі болады деген. Және екінші бір сөзі бар, әрбір әйелдің өзінің әліппесі болады, оны кез келген еркек оқи алмайды дейді да. Сол сияқты әйелдің де тілін табу мағынасын айтқан ғой бұл жерде. Сондықтан қазір де әдепті отбасылар өте көп. Үйленетін кезде сондай шешесін көріп қызын ал дейді ғой. Жалпы шешенің сапасы қандай, қыздың да сапасы сондай болады. Сондықтан айтпағым, иншалла ене өзінің орнын білген кезде, келін бала өзінің орнын білген кезде сол отбасыға иншалла бақыт орнайды.
Siz айтып қойған жерден бір нәрсе ой қоралып отырды. Негізінде ер адам үйіне баратқан кезде бір әйеліне қоңырау шалып, мен келе жатырмын деп ескертіп қою, бұл өте абзал іс екен. Өйткені жаңағыдай сіз айтқандай шашылып жатқаны болса, болмаса жа балаларының былай айтқанда жаңа жөргек жерде жатқан болса, соның бәрін жинап, кішкене күйеуіне келе жатқан кезде бойын түзеп қояды екен де. Смайлик жіберіп қою дейсіз. Ә, смайлик жіберіп келе жатырмын деген сияқты. Енді ата мынау ачат беруіміз керек ол. Жоқ, ачат беру негізі осы ата мынандай нәрседе кейбіреулер мына әйелімен санасқандарда жаңағыдай ачат береді. Әйелінің анау бір кісі енді әзіл болса да айтады ғой, молдекең бір жерге барып қонақта отырса үйдегілер молдекеңге де қошқар берейік деп айтады сүңгір кезде, жоқ жоқ қозы берейік деп сүңгір кезде молдекең айтқан келінді де анда санда тыңдап тұрыңдар деп. Енді бұлай әзіл болса да енді отбасында шынымен де екі жақ бір бірімен санасып былай айтқанда айтқан ғой жаңағы мен сізге сиыр беремін деп жатсам, мен сізге қой беремін деп жатсам келініңіз сізге сиыр берейік деп жатыр, жақсы адам екен деп айтты деп. Енді сол сіз бағанан бері әйелдің айтқан тілін істемеу керек деп айтып кеттіңіз. Енді әйелім айтқан тілін істесем ұяттау болып қала ма десе, жаңағы кісі айтқан екен да, анда санда әйелдің айтқан тілін істеп тұру керек қой деп, жаңағы сиырыңды бере бер. Негізі оның ол негізі былай ғой, өзі әзіл болса да астары шындық қой. Кейде бір әйелмен де санасып оның да ойын біліп, мынау өзі отбасыда мәміле деген нәрсе болады екен. Оны енді көп адам қарай бермейді ғой. Жаңағы кейбір еркектер барып әлеуметтік жерге темсеріліп телефонын шұқылап, болмаса телевизорын көріп ұйықтап қалып ана әйелімен сөйлеспей жатады. Психологтар айтады, мына әйел адам 20,000 сөз сөйлейді, еркек адам 12,000 сөз сөйлейді деп. Енді шыны керек біз 12,000 сөзді нұрекең қазір уже 8,000 бітіріп қойдыңыз, 4,000 қалды дедім. Былай айтқанда бір жұмыста бітіріп қоясыз, ал келін болса соны кешке дейін үйде жинап отырасыз. Сол ортақ мәміле болған дұрыс екен. Ана сөйлесіп сырласып дастарханның басында мысалға әңгімелесіп отыру. Енді осы ата сізге сол сұрақты қойды. Енді бізге ең бірінші өрнек болатын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның сүннеті, сосын ата бабамыздың дәстүрі ғой. Мысалы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам әйелді біз айтамыз ғой, әйел адамға біздің қабағымызға бағып қағып отырмайсың деп. Бірақ момындардың пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның әйелдері пайғамбардың қабағына қараған, бірақ сонымен қоса пайғамбар да олардың қабағына көңіл күйіне қараған екен. Айша анамызға айтады екен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам, Айша, сенің маған ашулы кезің менен маған разы болған кезіңді білем, байқаймын деп. Байқап қоямын. Иә. Қалай байқайсыз деген кезде, егер сен маған разы болатын болсаң, Мұхаммедтің Раббысымен ант етемін деп айтасың. Ал егер сен маған ашулы болатын болсаң, Ибраһимнің Раббысымен ант етемін деп айтасың деген екен де. Сол сияқты еркек те кейде әйел адамның қабағына қарап, жаңа ренжіп қалған кезде көңілін баулуға тырысып тұру керек. Ол пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассаламның сүннеті. Ана үйдегі мысалы келініңізді кейде сіз деп ашуланып тұрса, сіз саған айтып едім ғой дей салады, содан ақ уже түсіне беруге болады екен ғой. Ата, енді сізге бір сұрақ та, мынау енді Нұралы ұстаз жақсы әдемі ашықтады. Мынау енді қазіргі уақытта енді жаңа бағана қыздарды қозғадық, мынау қазіргі уақытта еркектердің де бір әйелдерге масыл болып жаңағы нәпақаны еркек табу, еркек табудың орнына әйелдерін жұмысқа жиып қойып жатады. Бұны қазақ қалай қараған өзі бұл нәрсеге? Ер азамат әйелін бағу керек қой. Бұл дінде де бар, қазір қазақтың ата бабаларымызда бар, ер азамат әйелін бағу керек. Бәлен бар содан шығады мысалы. Әйел базар жағалап, күллі қаланы жағалап саудамен жүрген кезде ер азамат үйінде жұмыс істеп бала бағып отқан ер азаматтар қаншама. Вот содан кейін келеді ашу шақырады, мен жағына табыс тауып жатырмын ана мынау деп. Ал ер азамат масыл болғаннан кейін әйел жаңағы күніге айқайшу шығарады, мынау дайын емес, мынау да емес, үйдегі мына нәрсе, мына баланы міне хабар деп. Қазір көбінесе байқайтым, ер азаматтардың көбісі баласына қарап, баласын машинамен жаңағы қосымша сабаққа ана мынау басқа жерге тасып әйел ақша табуға кірісті қазір. Сақталып бара жатыр. Сол себепті иә, бұл жерде ер азамат кінәлі деп ойлаймын. Себебі ол тауып жаңағы баласы өткен жол мына Айша бин Санаторияда болсам міндеттері ауысып кетті. Міндеттері ауысып кетті. Санаторияда болсам бір әйел айтады, мен тауыстау күйеуім болғанмын, күйеуім тек қана үйде балалар қарауылып отыр, үш төрт жылдан бері масыл болып дейді. Үйге барсақ еще миым да ашылып тыныш келмейді дейді жаңағыда. Сол себепті қазір қазақ десе өзіңе, қатын десе анаңа тиеді дегендей, Нұралы ұстаз шынымен де қарап отырсаң, осы көбінде біздің қазекеңдер жаңа анау Бауыржан Али марқұм ұстаздың бір әдемі сөзі бар, қазақ қазақ болғысы келмейді, не араб болғысы келмейді, былай айтқанда өзінің не болғысын келетінін түсінбейді. Жаңағы діни үйде ортада бір ұстаным ұстанатын болса, араб болып кеттіңдер дейді. Жаңағы қазақилық ұстаса сендер ескі болып кеттіңдер деп айтады. Ал не болды, ал қазіргі таңда мысалы қарап тұрсаң, жаңағы көкеміз айтқандай гендерлік саясатпен әйтеуір үйде бір адам табыс тапса болды, кім жұмысқа кірсе де сол жаңағы қолайлы, қайсысы кірсе де сол үйге ақша келсе, негізінде өзі шариғатта бүйтіп қарасаңыз анау қазақта айтқан ғой, әйелдің табысы
жок, айылдын табысы бок деп. Мысалы, эркек 500 теңге акесе де, анын берекеси бар. Энди сиздин оюңузча, жок, колдун малы жутамас, көңүлдүн малы жутамас деген сыяктуу айтып кеткен го жалпы. Бирок энди айтпагым эмне нерсе? Эркек айылды асырауга миндеттүү, бала чагасын асырауга миндеттүү. Не истесе де, ол бир сосын әйел адамдарды да бұл жерде кіре алмаймын, өйткені әйел адамды асырай алмаса, еркегі асырай алмаса, енді әйел адам пысық болып тұрса, еркегінен мықты болып тұратын болса, ол да бала шағасының бетіне қарап отыра алмағанда себеп шығып кеткен шығар. Сондықтан да бұл жерде менің айтпағым не нәрсе, кейде әйел адамның да өзінің, мысалы әйел адамдар жұмыс істейтін жерде жұмыс істеуге болады. Жоқ, рұқсат етілген. Әйел адамға тегін тігу әйел адамға тән қасиет, мысалы үшін. Тағы қандай әйел адамдардың өзін тұтынатын заттары бар ғой, сондай нәрсені сатуы деген сияқты нәрселерді ол әйел адам шариғатта шектемейді. Тіпті әйел адам өзінің тапқан нәпақасын өзіне толығымен жұмсаса да болады, күйеуіне бермей. Өйткені бала шағаны асырау, күйеу отбасын асырау, ол күйеудің міндеті болған нәрсе шариғатымызда. Сондықтан бұл жерде әйел адам бекерден бекерге көшеге шықпайды. Ана қазақтың сөзі бар ғой, ақыр заман боларда жаңағы еркегің қазаншы болады, пәленшең азаншы болады деген. Сиырың пұл болады. Иә. Соның ішінде жаңа әйел адамның да базарға шығып кететіндігін айтады. Алады жалпы. Иә. Сондықтан мен ойлаймын, бұл жерде тікелей еркекке қатысты. Сіздің әйеліңіз нағып базарда жүрген жоқ. Менің әйелім нағып көшеде жүрген жоқ. Құдай ол базар емес, баладан қол тимейді ғой, Аллаға шүкір, жылдан біреуің болса аттасын. Сол сияқты еркек адам өзінің отбасын дұрыстап қамтамасыз етіп, әйелін де бала шағасын да үлдемен мүлдеге ораған кезде әйел ол қажеттілік етпейді көшеге шығуды. Сондықтан бұл жерде менің айтатын еркектің осалдылығынан. Біз енді Аллаға шүкір қазір тұрмыстық. Ал енді әйел адам еркек асырап тұрса да, мен қосымша табыс табайын деп, мысалы үшін күйеуде әйелде бір мектепте мұғалім болып жатқан адамдар көп, мысалы үшін мына дүниеде. Оны шариғатымыз шектемейді, мысалы үшін. Иә. Енді нұреке, мынандай емес, қазір біз тұрмыстық нәрселерді қозғап жатырмыз да, енді Жансая ханым, сізге бір сұрақ та, енді сіздер ана келген адамдармен сөйлескен кезде ана себеп салдарларын қарайсыздар ма? Осы ажырасуға көбінде басым не себеп? Дүниенің жетпеуі ма, ердің еркектік мінезінің жоқтығы ма, әйелді әйелдің көкіректігі ма, ененің арпаласып кетуі ма, әлде мына қоғамдағы қазіргі сәнге айналып баратқан сияқты ма, не нәрсе? Мысалға қазір мына біреулер үйленсе бір 6 ай 7 айда бір ұрыс басады. Оныншы бұл сұраққа мен де жауап беріп кетейін. Қазіргі жастардың ажырасуы негізгі мәселе де емес. Негізгі анау жаңа шариғат ажырасуға рұқсат етпейді. Күйеуім асырай алмай жатыр деген мәселе де емес. Ол да емес, бірінші. Көбісі мына дастархан басында отырады да, мынаны әйелі былай қояды, еркек айтады былай қой дейді, әйел жоқ мына жерге қоямын дейді. Осымен ұрысып таласып, соңында осыған бола ажырасып жатқандар бар. Өр өрме десе шешім қайтады. Өр өрме, осыған бола ажырасып жатқандар бар. Тыңдамай басмайды. Осыған кезде әйел өзінің орнын білгісі келмейді, еркек ана өзінің міндетін істеткісі келеді, сөйтеді да екі ортада осы нәрседен от шығып кетіп ажырасып жатқандар бар. Негізгі мәселелерде ажырасып жатқандар бар, бірақ көбінесе болмай қалған нәрсеге. Мынау менің анама бүйтіп айтып қойды, анау мынаған бүйтіп айтып қойды. Бір жігіт келіп айтып жатыр, мысалы үшін, менің дейді әйелім жап жақсы дейді, әйелім жап жақсы, үш балам бар дейді, бірақ шешеммен бірге тұрғысы келмейді дейді, мен ажырасам дейді. Мен айтамын, е тоқта, сен бұл ажырасуға сылтау емес, ажырасуға себеп емес. Сенің ағаң бар ма, інің бар ма десем айтады, е ағам інім бар дейді. Ағам да үйленген, інім де үйленген дейді. Е онда ана ініңнің әйелі қолайлы болатын болса, соның сол келіп тұрсын онда. Шешімін таппайдыңыз. Е ана үш баланы тірі жетім қылмасайшы сен, үш баланы. Бөлек шығып кетті, әйеліңмен тұра бер, кейін әйеліңе мүмкін дұрыс түсінік пайда болар. Мүмкін бөлек тұрып енеңді одан да қатты сыйлайтын болып кететін шығар ертеңгі кезде. Қадірін түсінетін шығар. Сондықтан жастарға айтатынымыз, шешемді сыйламай қойды деп үш балаңды тірі жетім қылып ажырасқаннан гөрі дұрыс басқа жолды табу керек. Ағасының ағасы келіп отырсын, не болса інісі келіп отырсын үйге. Бұл жерде әке шешені тастап кетсін деп айтып жатқан жоқпын. Бұл жерде ата ене шешімін жолын табу, баланы тірі жетім қалдырмау. Түсіндіңіз ба? Сондықтан осы жағын да қарастырып қойған дұрыс қазіргі уақытқа байланысты. Енді Жансай ханым, көбінде жаңағы кездесетін келеңсіздіктер қандай басым көпшілігінде? Дүние жетпеуі ма? Басым көпшілігінде бір біздің ахаж органдарының тәжірибесінде бір бірін түсініспеушілік. Ойпырмай, бір бірін түсініспеушілік және де бала болмауынан.
Bizim saldık, bizim göz aldığımızda otkandar bala bolmagандыктан ажырасат. Бидеулүк. Аха, бидеулүк менен ажырасып атыр. Сосын кээбир жаштарда ата-эненин араласуу. Ошо 3 фактор көп. Энди караңыз. Анау казакта сөз бар го, алганча жаным дейт, алгандан жаным дейт. Мисалы, казыр убакта жаштар эч убакта бири-бирин таанымай үйлөнбөйт. Бурун ата билесиз го, баратында куда-кудагы менен жек жатпаса, сен мынаны аласың, мынаны аласың деп үйлөндүрө салатын. Сонда казыр жүрүп Birlep, söylesip, sonunda da tıl tapsamı yatam. Bugün kazır internetten tanısıp atkandır kaçama. İnternetten tanısıp atkandan kiyin, o zaman otbasılık ömürden kiyin, iki yönün aytuğu boyunca, misal, yerli zayıfladın. Biri aytat, ayelim özgördü deydi, biri aytat, küyüm özgördü deydi, minezi. Al ol, jürüp jürgen gözde, kız ben jigit boğup jürgen gözde, minezi bir-birine körsetpeген. Андай го нұралсыз осы жерде бір ой тұр. Қаздың қалаға түзде мінезін дейді. Енді қана шариғатта осы әйел баласын таңдаған кезде және де екеге күйеуге тиетін кезде не нәрсеге жақсы мән беру керек? Бірінші әйел нәрсеге жақсы мән беру керек дегенде, бірінші мен өзіміздің салт-дәстүрден бастасам, атам қазақ кейде ұлына қыз таңдап, қызына ер таңдап берген. Көп нәрсе солай болған. Тегіне қарап. Тегіне қарап. Көгіміз айтып отыр, тегіне қарап деген сияқты. Ол бірінші мәселе. Екінші, осындай отбасылардың көбісі бақытты болып кетеді. Машалла. Бақытты болып кетеді. Біріншіден ата-ананың алғысын алады. Екіншіден ата-ана өзінің қызына, өзінің ұлына ол дұрыс емес жарды таңдамайды. Қараңыз. Қазақтарда сөз бар. Өзбектер дейді, жақсы машина мен жақсы қызды сыртқа бермейді дейді. Қазақ айтады ма? Өзбек қазақтардың мақалы. Жақсы машина мен жақсы қызды сыртқа бермейді дейді. Дәл сол секілді біздер қарап тұрсақ, бала шағаны үйлендіретін кезде қызың келіп, әке мен тұрмысқа шығайын деп жатырмын десең, қай жақтың баласы деп сол кезде бастап зерттей бастаймыз. Ал сен аз ғана уақыттың ішінде оны зерттеп біте аласың ба? Бірақ сенің көршің Ержанның баласын сен бастан аяқ білесің. Оның әйелінің де қандай екендігін білесің, оның қызының да қандай екендігін білесің, оны жақсы танып біткеннен кейін бересің бе, бермейсің бе өзің құқығың. Жақсы адам болатын болса бересің, ол бір. Екінші, бұл менің бәлен уақыттан бері көршім, бұл менің пәлен уақыттан бері жүрген досым, я болмаса бұл бәлен уақыттан бері құда болып келе жатқан құдамның құдасы деген сөз тұрғаннан кейін қыз бен бала ажыраспайды. Және құдалар да оларды ажыратпайды. Түсіндіңіз ба? Ал енді құдалар да танымайды, өздері де танымайды. Аз ғана уақыттың ішінде бала мен келін керісіп қалса, олардың іштемесі кетіп жатқан жоқ, мына жақтан іштеме кетіп ажыратып жібере салады. Нәтижеде ажырасу көбейіп жатыр, қараңыз. Тірі жетімдер көбейіп жатыр. Сондықтан айтпағым, осы нәрсеге де мән берген дұрыс. Тектілікке. Тектілікке, сосын ата-ана да кей жағдайда таңдап берген кезде соған да бойсынған дұрыс. Бірақ мәжбүрлей алмайды ата-ана. Мен бір қызыңыз, мысалы менің қызым келіп, әке мына пәленшенің баласына мен құда түсіпсіз ол маған ұнамайды десе шариғатымызда мәжбүрлі түрде оған қосып жіберуге рұқсат бермейді. Қыздың өзінің таңдауы бар шариғатымызда. Түсіндіңіз ба? Сол сияқты ер баланың да таңдауы бар. Сондықтан осы жағына да мән бергеніміз абзал. Ер адам бірінші тектілікке, ал қыз адам неге қарау керек? Бәрі тектілікке қарау керек қой. Екі жақта, иә. Жансая ханым осы мысалға да біз енді шын керек жаңа айтып отырмық қой, жаңа ахаж бөліміне барады. Осылай біз ажырасуға себептер болып жатыр, осылай болып жатыр деп енді бір бола ма жаңағыдай ажырасып кейін өкініп келіп қайтып бізді қосып беріңіздер деп өтінімдер өткізіп жата ма? Өтінім өткізіп жатқандар бар. Аха, қанша уақыттардан бір шыны керек? Кейбір енді мысалы қазір бізде материалдық жағдайға байланысты кейбіреулері арнайы ажырасып жатқандар да бар, ал енді оны біз білмейміз ғой, кімнің қандай мақсатта ажырасып жатқанын. Біреуі мысалы үй аламыз дейді, отбасылық жаңағы материалдық жағдайлар жетпей. Мен сол сұрақты қояйын деп отырмын негізінде. Соған сол үй алу үшін мақсатында ажырасып қайтадан қосылып жатқандар бар. Ал кейбіреулері шын мәнінде ажырасып жатқандар бар. Көбінесе шын мәнінде ажырасып жатқандар жаңағы түсініспеушілік, бала жоқтықтан. Жоқ, сол мысалға қараңызшы, кейін бір уақыттан шешім тауып қайтып қосылып жатқандар бар ма? Сол кезде айтасыздар ма сіздер, мынау не болды, сендер өздерің өмірің? Ал ол кезде айтады, шындықтарын айтады. Біз осы үйіміздің жоқтығына байланысты үй алу мақсатында көбінесе сол материалдық жағдай үй. Бірінші очередь үйге бола ажырасып, өйткені қазір жалғызбасты аналарға үй мемлекет тарапынан көп беріліп жатыр ғой. Мемлекеттің программалары кейбір ажырасуға себеп болып жатыр. Одан кейін бірнеше уақыт өткеннен кейін қайтадан қосылып жатыр. Жансая ханымға мен негізі
Құдай тағала бәрімізге бір сұрақты жүрегімізге салған екен. Осы нәрсені айта бастағаннан осыны айтайын деп едім. Сіздердің алдарыңызға келіп, үй алу мақсатында өтірік ажырасатындар бар ма деген сияқты. Оны әрине сіздер білмейсіздер ғой. Сіздер білмейсіздер, кейін біліп жатасыздар. Кейбіреу айтады, кейбіреу айтпайды. Енді менің айтайын дегенім, мысалы дініміз шариғатымызда әйеліне талақ беретін болса, әйелінен ажырасып кетеді. Әйелі оған қосыла алмай қалады. Дәл сол секілді заңның алдына келген кезде де бір-бірімізден ажырасамыз деп айтылса, ол жерде әйеліне талақ түсіп кетеді де, ертең ол әйелі еріне қосыла алмай қалады, ері әйелін ала алмай қалады. Сондықтан осы нәрсені де сіздер ескертулеріңіз керек. Сіз үй алу мақсатында ажырасып жатсаңыздар, бұл шариғат бойынша да, дініміз бойынша да бұл талақ түсіп кетеді. Сондықтан бұл нәрсеге сақ болыңыздар деп, ол жолға жол бермеулеріңіз керек. Негізі жаңағы Алла Тағала барлық сөзді қабыл етеді. Ол қабыл болып кетсе, болды ғой. Сондықтан ескертіңіз. Енді біз діни тұрғыдан білмегеннен кейін бізге келеді, өтініш тастайды. Біз енді ол кісілердің өтінішін қабылдауға міндеттіміз. Соны айтыңыз, сіз біз мешітке барып ұстаздардан, молдалардан сұраған кезде, егер де заң алдында ажырасатын болса, былайынан ажыраспай, заң алдында ажырасатын болса, талақ түсіп кетеді екен, әйел адамға уже ол әйел адам еркекке харам болып қалады. Ажырасқан күнде де талақ түсіп кетеді. Заңмен ажырасқан күнде. Иә. Сондықтан ол нәрсеге әзіл де, басқа нәрсе де жүрмейді. Түсіңіз ғой? Сондықтан осыны ескерткеніңіз дұрыс сұрақ. Шынымен де былай-былай тартып қарасақ, негізінде бұл ажырасу екі отбасы емес, қоғамды бұзады екен да. Қарап тұрсаң, мысалы бала болады. Қазақ айтады, күйеу 100 жылдық, құда 1000 жыл дейді. 1000 жылдық туысқандық бұзылады. Одан бөлек екі адамның психологиясы бұзылады. Былай қарасаң, аха, ортада балалар қаяққа, мысалы анау бір баяғыда бір апамыз ұрсып отыр еді Нұреке. Жаңа саған бай табылады, саған қатын табылады. Мынаған бірақ әке мен шеше табылмайды. Өйткені ана қазақ өгей деген ғой, шынымен де өгейдің қолында ешкім оңып өспеген енді шынымен. Өз балаң өзегінен тепсе де кетпейді. Енесі тепкен құлының еті езілмейді дейді ғой. Сол сияқты ол бәрі өгейлігі білініп тұрады. Сатып алмай құл болмас, өзіңнен тумай ұл болмас дейді. Шынымен де қарасаң, бәрі бір қанша дегенмен бөтен адам бәрі бөтендігін көрсетеді, оның несін жасаған үшін. Мен де соған қосыламын. Аха, өйткені өгейге қанша дегенмен мысалы өгей өгейлігін жасайтын сияқты. Өзінің туған анасындай, өзінің туған әкесіндей ешкім болмайды деп ойлаймын. Өйткені өз баласы бөліп қарап отырады. Аха, телевизорда қарасаңыз. Өйткені біздің қазір өзіміздің өмірде де жан-жағымызда адамдар да сондай да. Бір кісі екінші некеге тұрған, бірақ ана кісіні қабылдай алмайды. Балам деп айта алмайды. Өйткені ол өзінің туған баласы емес. Атам қазақ соны әдемі айтқан ғой. Оны өзі қабылдай алғанның өзінде баласы қабылдайды. Баласы қабылдайды. Баланың ішінде бар ғой, ішінде қалып қалады. Конечно. Қазақ әдемі айтқан ғой, біріншіні Құдай қосады, екіншіні адам қосады, үшіншіні шайтан қосады. Енді шыны керек екінші үйлену ол адамның қосылуы болады, бірақ адамның қосылуында жаңағы ұрпақтары, балалары нұралсыз жақсы деді, қабылдаймын. Енді әпке сізге тағы да бір сіз жаққа сұрақ қойыңыз. Осы мысалға қазір үйленуде мысалға жас айырмашылығы дейміз ғой, дүние мансапты көздеп үлкен әйелдерге үйленіп жатқан жігіттер қаншалықты? Болмаса жаңа мансапты көздеп өзінің әкесіндей үлкен ер адамдарға үйленіп жатқан қаншалықты көп? Көп қой, көп. Бар ма? Көп, енді қанша пайыз екенін нақты айта алмаймыз. Бірақ қаншалықты бар? Кездесе ме? Кездеседі, кездесіп жатыр. Мыңның мысалы екі үшеуі сондайдан даже он шақтысы кездесіп жатыр. Арақашықтықтар үлкен. Көбінесе жас жігіттер үлкен, өзінен үлкен әйелдерді алып жатқан жағдайлар тіркеледі. Бақуатты әйелдерге. Бақуатты әйелдерге. Енді сонда дүниеге енді қазақта сөз бар ғой. Намысты жігіт арының құлы, арсыз жігіт малының құлы дейді. Сол сияқты жаңағы әйел адамның қолындағы бір мансабын көргеннен кейін, қолындағы байлығын көргеннен кейін мына қазір жас жігіттер бар, намыссыз. Ондай жігіттерді мен әйелден де төменге санайтын едім. Алла сақтасын. Сондықтан да қазақта сөз бар ғой, бай байға құяды, сай сайға құяды дейді. Ол уақытша пайдалануы мүмкін ол нәрсені. Ертеңгі оны асырамаса, оны бақпаса, айналайын шырағым, сау бол шеш дейді ғой. Енді осы қарама қарсы сұрақ. Жас қыздар бақуатты қарияларға үйленіп жатыр. Депутаттарға, министрлерге сол қалай болады? Енді аға, тең-теңімен тезек қабымен. Заң жүзінде негізі жас қыздар үлкен кісілерге көп шығып жатқан жоқ. Біздің тәжірибемізде. Бірақ заңды некеге тұрмай, ол кісіден бала босануы мүмкін. Ол енді зина ғой. Енді былай қылайық, мына уақытымызда өзі шамалап келе жатыр. Енді бір сұрақтардан сіздерге жақсылап қояйын, соны бір кішкене ашықтап, айқындап несі. Енді өзіңіздің тәжірибеңізде, мысалға шыны керек, қарап тұрсаңыз, бақыт қайда деп ойлайсыз, айтыңызшы? Бақыт екі жастың бақытты өмір сүруінде, балалардың жетім қалмауында.
Бір-бірінің түсінісіп, махаббаттарын мәңгі сақтауында деп ойлаймын. Қандай қиындық болса да, қандай былай айтқанда кедергілер болса да, соның бәрінде шыдауда ма? Шыдауда, бір-бірін түсінісіп, бір-бірін шыдап, сол өмірдің соңына дейін бірге болуда бақыты деп ойлаймын. Және балалардың сол отбасында тәрбиеленіп өсуі де бір бақыт. Енді ол міндетті түрде ол, әрине. Жоқ, енді кейбір отбасылар бар ғой енді. Бала бола тұра ажырасып кетіп жатқан, бір-бірін түсіне алмаймыз деп. Баяғыда бір апамыз айтқан екен, ұрсудан, ұрудан жаңағы ажырасып кетіп жатқанда айтады екен, байы барды бай ұрады, байы жоқты кім ұрады дейді. Енді нұралыстар шариғат бойынша осы әйелін ұра ала ма ер адам? Ұру мәселесі. Енді көбінде кейбір ажырасулар қол көтерді маған, дауыс көтерді, осылай осылай қылды деп жатады. Соны айтыңызшы. Енді мен айтып отырмын ғой, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға дін түсе тұра пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам әйелдерін ұрмаған, әйелдерін соқпаған. Әйелдерін тек қана дана көркем мінезімен ғана тәрбиелеп отырған. Түсінбейтін әйел осы ше. Ұқпайтын. Ұқпайтын әйел. Ал сенің ақылыңды ұқпайтын әйел ұрған кезде ұғат деп ойлайсыз ба? Енді кейбіреулер ойлайды ғой, сол шешімі сол жолы сол қорқытайын. Мен сізге айтайын. Мен сізге айтайын. Батырдан халық қорқуы мүмкін, бірақ батырдан қатын қорықпайды. Түсіндіңіз ба? Батырдан қатын қорықпайды. Сондықтан ол Алла тағала санасына берсін. Сондықтан қазақ айтады ғой, өмір бойы шаршамау үшін жар іздеуді шаршау керек дейді. Бірінші іздеп дұрыстап табу керек. Үйленетін кезде қыз жігітті дұрыс таңдай білу керек, шаршай білу керек. Соны таңдап біткен кезде болды, енді үйлене берсең болады деген сияқты. Сосын жаңағы бір сұрақ қойып қалдыңыз ғой, бақыт деген не, не нәрсе деген. Бір атамызға бір келіншек жылап келген екен. Мен мына күйеуім үйте береді, күйеуім бүйте береді, күйеуімнен шағым айтқан ғой енді. Мен бақытсызбын бұл күйеуімнен деп. Сосын атамыз тұрып айтыпты, күйеуіңмен бақытты сәттер бола ма деп. Әрине, дүние болғаннан кейін кейде ұрсысасың, кейде татуласасың, кейде күйеуіммен жаңағы шығып қыдырып келемін, күйеуіммен үйтем, күйеуіммен бүйтем, паркке барам, осынсындай баламыздың жаңа қызықшылығын көріп, баламыздың қызықшылығын айтып отырамыз дегенде, айналайын келін шырағым, өмір тұтасыменен бақыттан құралмаған, өмірде бақытты сәттер болады деген екен да. Сол бақытты сәттерді бағалай білу керек деген. Ал енді өмірде өмір түгеліменен қайғыдан құралмайды, қайғылы сәттер болады. Міне бұл сәт сенің қайғылы сәтің, сондықтан да бұған сабыр ететін болсаң бақытты сәтің қайтып келеді деген екен да. Сондықтан айтпағымыз, мен бұлмен бақытсызбын деп ажыраспау керек, бақытты сәтті қолдан көп жасауға тырысу керек. Қазір жастар романтичті ғой, мысалы үшін гүлді жерге шашып тастап шарды жарып жібереді деген сияқты. Сондай бақытты сәттерді көп жасап жүретін болса, ол адам бақытты болып бұл дүниеден өтеді. Ана орыстар айтады екен ғой, әйел құлақпен деп. Сол кішкене ол қазақтардан естіп алған сөздер. Қазақтардан естіп алған ба? Сол кішкене жылы сөзін біреудің қатынына емес, ләжі болса әйелін арына керек дейсіз ғой. Бізге орыстың сөзі керек жоқ, мен сізге айтайын, қазақтың дәстүрінің өзі жетіп жатыр. Жетіп жатыр. Ата, мынау бұрындары мысалы ажырасу болмаған, бірақ енді өмір деген жаңағы нұралысы айтты, бір қиындық, бір қуаныштан тұрады. Кейде жаңағы күйеулер қайтыс болып кеткен келіндерін сыртқа жіберген бе, жібермеген бе? Жоқ, бұрын ана күйеулері қайтыс болған, мына соғыста жүріп қайтыс болғандарды мына әмәңгерлік деген бар ұрпақ басқа жаққа кетпесін деп жаңағы не қайнысына, иә, не қайнысына, не қайнағасына үйлендірген қазақтарымыз. Себебі жаңағы ол ұрпақты өздері тәрбиелейді, өз тұқымынан өсіп өнеді, өздері тойын жасайды, өздері үйлендіреді, өздері өсіретін болған. А қазір біздің қазақта ондай деген жоқ. Бар қатынына ие бола алмай отырған шығарсыз. Иә, бар қатын. Ал енді жаңағы бақыт дегеніміз таңертең тұрып таң шапағын күнді көріп, денсаулығың болып, немере шөберлерің жүгіріп, келіндерің жаңағы балаларың аман болғанын мен сол бақыт деп ойлаймын. Аллаға шүкір. Ата, қанша немереңіз бар? 10-нан асады. Ай машалла. Шөбере бар ма? Жоқ. Иншалла шөбере көруді нәсіп етсін. Енді Жансая ханым, шынымен де осы ажырасудың алдын алу үшін, ажырастырмау үшін қандай кеңес бересіз осы ерлі зайыптыларға?
Енді біз өзіміздің тәжірибемізден өз басында мен айтам, енді ерлі зайыпты болғандықтан болғаннан кейін ыдыс-аяқ сылдырламай тұрмайды ғой. Соның бәріне екеуі бірдей төзе білсе, бақытты семья да, бақытты отбасы да шығады деп ойлаймын. Енді өзім тәжірибемде ондай нәрсе кездеспеген, ажыраспағанбыз. Соны өзімнің немді айта отырып, жастарға тәрбие береміз. Енді үлкен кісілерге тәрбие бітіп айтып, бізді тыңдай қоймас, жастарға өзімнің қолымнан келгенше көмегімді беріп, ажыраспауға тырыстырам. Мүреке, енді шариғат ішінде еш нәрсені қалдырмаған. Былай айтқанда, бұл ажырасудың зардаптары қандай? Айтыңызшы. Қандай зардаптар бар мысалы? Қоғамға, отбасыға, балаларға, былай айтқанда, мынау қазіргі уақытта шынымен де осы қазақ болып қалыптасуымызға. Енді қоғамға зардабы, Алла сақтасын, қазақтың даласында қарттар үйі болмаған, қазақтың даласында жетімдер үйі болмаған. Жетімін жылатпаған, жесірін жылатпаған, жетімін жылатпаған қазақтың ұрпақ едік. Өкінішке орай жетім де, жесір де, қарттар да, қарттар үйінде жатқан сондайлар көбейіп кетті. Бұл не нәрседен болып шығады? Бәрі имансыздықтан болып шығады. Атам қазақ айтады, не ексең соны орасың дейді. Ұяда не көрсең ұшқанда соны ілесің дейді. Ажырасып жатқан отбасыларға айтатыным, ана ұстазымыз айтатын еді, үйленетін кезде көбінесе ажыраспаған отбасыға мән беріңдер деп айтатын. Өйткені бір ажырасып келген отбасының үйінде ол екіншісінде ажырасып келу ғажап емес дейді. Сондықтан айтпағым, үйленетін кезде ажыраспаған, ажырасуды жек көретін, татулықты жақсы көретін сондай бір отбасыдан қызды алған дұрыс, және сондай отбасыға, ажыраспаған отбасыға ер балаға да таңдаған кезде солай таңдау керек. Әйелінен ажыраспаған деген сияқты, қайын атасы ажыраспаған деген сияқты, орысша айтқанда полноценный дейді ғой, толығыменен кемел болған отбасы сондай отбасын жар таңдаған дұрыс. Ал енді зардабын айтатын болсақ, қоғамға зардап өте ауыр. Әсіресе бағана өзің айтпақшы, еркекке қатын табылады, әйелге еркек табылады, бірақ балаға, қызға өзінің туған әкесіндей, өзінің туған шешесіндей шеше табылмайды. Қайда барсаң, онда бар. Ол біріншіден психологиялық тұрғыдан сынады. Екіншіден сол анасының, қыз сол анасының тағдырын қайталауы әбден мүмкін. Бала өзінің әкесінің тағдырын қайталауы әбден мүмкін. Өйткен қазақ айтып қойды, ұяда не көрсең, ұшқанда соны ілесің деді. Қараңыз. Сондықтан да айтпағым, ләж барынша дініміз, шариғатымыз әйел мен еркекті ажыратпауға тырысады. Ол ата салтында да тайға таңба басқандай ащы болса да айтып кеткен, сол үйден сенің өлігің шықсын, қайта шапқан жау жаман, қайта келген қыз жаман дейді. Сондықтан да айтпағым, ажырасу деген нәрсені қанша, бағана айтып отырмын, бақытты сәттер болады. Қанша ұрысып қалсаң да, жоқ, мен қазір ұрысып отырсам, ертең татуласамыз деген нәрсені есің алу керек. Ол бір. Сосын Имам Ахмед Хамбал деген үлкен ғалым дүниеден өткен, сол кісі өзінен бұрын әйелі дүниеден өтіп кеткен екен. Сонда бес уақыт намазына дұға қалады екен. Аллахым менің жарымның күнәларын кешір, жарымды жәннатқа жетеле деген сияқты. Сосын шәкірттер сұрайды, неге олай дұға қыла бересіз десе, өйткені мен ашуланған кезде ол менің ашуымды басуға тырысатын, ол ашуланбайтын. Ал ол ашуланған кезде мен оның ашуын басуға тырысып, соның ашуының төмен түсуіне, өзінің қалпына келуіне мен жолдарды қарастыратын едім. Сол себепті мен оған разы болдым деген екен да. Сондықтан қазір жастарға айтатынымыз, күйеуің ашуланған кезде сен үндемей қоя сал. Айтады ғой, бір үйде екі батыр өмір сүрсе ол отбасы болмайды дейді. Бір үйде біреуі батыр болған кезде біреуі қорқақ бола салу керек, біреуі қорқақ болсаңыз біреуі батыр болу керек деген сияқты. Сол сияқты көбінесе әйел адам нәзік болғаннан кейін әйел адамның кішірейе салған дұрыс. Өйткені еркек үйдің егесі әйел үйдің шегесі дейді. Ата, енді осы шынымен де қарасаңыз, Нұрлан ұстаз жақсы сырқатты, осы балаларға зардабы қандай осы ажырасудың психологиясы? Енді ерлі зайыптыларға да ол оңай тимейді. Жігіттер оны он шақты жыл жаңағы қарап отырсаң 50% он шақты жыл үйленбей жүреді. Ақ қыз бала сол бойы отырып қалады, кейін біреуі таққанмен ол жаңағы сол баласы жаңағы басқа бір үйге барғанда оған жаңағы бөтен болып тұрады. Себебі ол оны қабылдамайды, қызы болса ұлы болса да. А балаларға зардабы өте үлкен. Себебі ол баланың мына миында ауытқулар болады. Себебі ана келген уақытта неше түрлі сөздер болады. Ана мына өз әкесіндей оны ол баға алмайды, қаға алмайды дегендей жаңағы бола алмай жаңағы ажырасқан еді. Немесе әйел мен ілесіп келген баланы жаңағы күйеу қабылдай алмайды.
А күйеу мелескіген баланы мына әйелі қабылдай алмайды. Себебі бәрін өз баласына бұрып, ана тек қана жұмысқа сақ қояды. Мұндайлар өте көп. Ана телевизордан да көріп отырмыз, өгей қызына, жаңа өгей әкесі тиісіпті деген сияқты. Жоқ, ойбай, көп қой. Факторлар орын алып отырды. Енді бүгінгі мынау тақырыбымызды шынымен де қорыта келетін болсақ, шариғат жағында қозғадық, мына өзіміздің салт-дәстүрін заң жағында қозғадық. Қарап тұрсаң, қоғамның былай айтқанда ыдырауына бірден бір мысал біз айтамыз ғой, үлкен мемлекет мемлекет болса, оның кіші мемлекеті отбасы дейміз. Отбасы жақсы болса, үлкен мемлекет жақсы болады дейміз. Негізінде қарап тұрсаң, қазақ жақсы айтқан ғой, бірінші таныс, екінші біліс, үшінші табыс дейді. Үйленгенше сұрасып біліс, үйленгеннен қандай жағдай болса да сыйласып тұрсын дейді. Адам баласы мысалы шынымен де жаңағы бір-бірін сүйдім, күйдім деп болмаса, бір-біріне таңдау жасағаннан кейін барлық нәрсеге шыдау керек. Өйткені бұның зардабы шаш етектен болып тұр. Мына қай жағын алып қарасаңыз да шынымен де мына толық емес отбасы дегеннің былай айтқанда алдыға жоспарларда болмайды екен, толық емес отбасыдағы психологияда дұрыс болмайды екен, балалар жа бұзықшылық қылмысқа баратында солардың отбасынан болады екен. Былай қарап тұрсаң, шынымен де айта берсең зияны мемлекетке де, елге де, былай айтқанда дінге де қиын екен. Әкенің тәрбиесін көрмеген бала бұзық болады. Мектепте де қазір мұғалім бәрі әйелдер, бір екі ақ мұғалім жүр. Сонымен мына балалар қазір бұзық болып бара жатыр. Қазақ оны айтқан ғой, әке көрген оқ жонар, шеше көрген тон пішір дейді. Енді құрметті тыңдармандар, мынау сөзімізді қорыта келген кезде елдің бірлігін, тұтастығын ойлайтын болсақ, осы отбасының тыныштығы мен бірлігіне, тұтастығына мән беруіміз керек. Қазақ жерінде, елінде ажырасу болмасын, жастарымыз бір-бірін былай айтқанда сөйлесіп жүрген кезде, бойдақ кезде бір-біріне сіз біз шыл болады ғой, тура сондай өлілгенше сіз біз болсын. Өмір деген өзі 40 жыл сіз біз, бір 10 шақты жыл шыж біздан тұрады екен. Аллах тағала елімізге амандық, халқымызға тыныштық беріп, жастарымыз ажыраспай, ұлағатты ұрпағымыз ертеңгі біздердің былай айтқанда осы еліміздің егемендігін, тұтастығын, бірлігін ұстайтын, тату тәтті өмір сүретін, психологиясы бұзылмаған, былай айтқанда жақсы нәтижелерге жететін ұрпақтар көп болсын дейміз. Сіздердің келіп осы ой бөлісіп жүргендеріңізге рахмет. Уақыттарыңызды, алтын уақыттарыңызды осы жолда сарп еткен ұстаз, сізге де Алла разы болсын. Жансай әпке, сізге де рахмет. Ата, сізге де рахмет. Еліміз аман, халқымыз тыныш болсын.